Құрметті ханымдар мен мырзалар, менің жолдасым шалымның 65-іне келген, 65 жаста, шашы аппақ болатын. Мына Көркем МЖ компаниясының шампунімен жуған, жуып жүр. Содан мына жерінде мынандай шашы жоқ болатын. Вообще тып-тымалақ, өзі бір тас сияқты болып көрінген, тып-тықыр болып. Соған қап-қара болып шаш шығып, мына желке тұстарынан бәріне қарайып, ара-арасында сөйтіп келе жатыр. Өзі сенбейді, бірақ мінекей шаш, қара шаш, арасының бәріне қара шаш пайда болып келе жатыр. Мен де өзім де жуып жатырмын, бірақ енді мынандай болып аса қарайған жоқ. Бұл күн ара жуады, 2 күн через день ғой енді жуады. Мінекей, міне результат. Бұл өзі сенбей жатыр, бірақ енді біз айтып отырмыз. Немереміз екеуміз түсіріп, соны айтып.